Шын мәнде жарқын бақытты өмір сүру үшін көп білу қажет. Ұрыста мұлты қандай ерек болса өмірде білім сондай керек. Ғылыми жұмыс мен үшін нан секілді. Себебі онсыз өмір сүре алуы мүмкін емес. Адамның ұқпағаны, бойына жұқпағаны. Тегінде адам баласы, адам баласынан ақыл, ғылым, мінез, ар деген нәрселермен озады. Одан басқа нәрсемен оздым ғой демектің бәрі де ақымақтық. Иреніңіздер, оқыңыздар, ақылға салыңыздар, оның ішінен ең қажеттісін таңдап алыңыздар. Ғылым мен өнер жүрек және өкпе сияқты өзара тығыз байланысты, сондықтан бірі бұзылса, екіншісі дұрыс қызмет атқармайды. Білімді біреуден біреуге ыдыстан ыдысқа құйғандай құйуға болмайды. Халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін нәрсе – білім. Теорияны білетін, бірақ оны іс жүзінде қолдана алмайтын адамдар моторсыз машина сияқты. Білім ұлы адамды жуастады, орташа адамды таңырқатады, күйкі адамды ісіріп кептіреді. Көп білген емес, ең керектісін білген адам ақылды. Адамның білгені аз болған сайын көп білетіндей болып көрінеді. Ешқашанда бәрін білем, енді маған бұдан артық үйренетін ештеңе жоқ деп санаушы болма. Білім ақылдың көркі.